Начинается церемония подписания. Рус-Украин женкынан яңа басамағы башлана. Рус диктаторы Владимир Путин халыққа мұражат еткенде қанунсыз тешкіл етілген Луганск ве Донецк халық жұмхуриетлеріні мұстақил оларақ таныды. Кремльде халқара корушығынан тақлидіні яптылар. Путин Донецк ве Луганск велетлерінен ижғал етілген топрақларынан ел башчыларынан дипломатик мұнасебетлер аққында аңлашма имзалады. Фақат бұл территорияларынан сыңырларыны белгілемеді. Путин оларынан арби базаларына құрмаға рұқсет берген достық аққанда аңлашманы тызып, ижғал етілген территорияларға рус ордуларына ресми оларақ йоллады. Прошу Федеральное собрание Российской Федерации поддержать это решение, а затем и ратифицировать договоры о дружбе и взаимопомощи с обеими республиками. От тех, кто захватил и удерживает власть в Киеве, мы требуем незамедлительно прекратить боевые действия. В противном случае вся ответственность за возможное продолжение кровопролития будет целиком и полностью на совести правящего на территории Украины режима. Никого и ни в чем сейчас... Bundan evvel yarım saat devamında Putin kene Ukrayna tarixini öz jesine anlattı. Sanki dersin Ukrayna'nı Lenin kurgan, Donbass ise Ukrayna terkibine zorlap berilgen ve Kırım Ukraynaga hediye etildi dep aytты. Kreml hukumdары vaqt oqsırıp Ukrayna NATO'nun beraber işgal etilgen yarımadаны basıp almağa planlaştırganını bildirdi. Киевским властям нечего противопоставить. Поэтому ставка делается на агрессивные действия, на активизацию ячеек экстремистов, в том числе радикальных исламских организаций, на запруску диверсионных групп для совершения террористических актов на объектах критически важной инфраструктуры, для похищения граждан России. И у нас есть прямые доказательства, что такие агрессивные действия проводятся при поддержке зарубежных спецслужб. Никого и ни в чем. Rusия президенті четел devletlері Украинаға силат еслем еткені үшінде ачывланды. Фақат бұның себебі олған рус ұжымлері яңа қорқытулар Украина топрақларынан ишғал етілмесі аққанда бір шей айтмады. Путин Украина кемиетіні рус азғынлығына тақып еткен режим деп адландырды. Продолжается курс на дерусификацию и принудительную ассимиляцию. Верховная Рада безостановочно выпускает все новые дискриминационные акты. Уже действует закон о так называемых коренных народах. Людям, которые считают себя русскими и хотели бы сохранить свою идентичность, язык, культуру, прямо дали понять, что на Украине они чужие. Путин Донецк ве Луганск велетлерінен ишғал етілген топрақларынан танылмасы чоқтан бекленілген қарар деп айтты. Путин кереклі весиқаларына Девлет Думасы ве Русия шурасы таздықлады. Русияден ғайры сөзді жұмхуриетлеріні Русияның достлары олған Куба, Венесуэла, Никарагуа, Сурия ве Гурджистанның ишғал етілген топрақларында тешкіл етілген сөзді Абхазия ве Женебе Осетия жұмхуриетлері тарафындан танылды. Аслында айны девлетлер Қырым ишғалінде таныған еді. Біз ичкімсеге борчлы дегеліміз ве өз топрақларымызны бермейджекміз. Русия есе тежауыздың нетижелерінден месулдір. Более сөзлерінен президент Владимир Зеленский Украин халқына мұражат етті. Русия тарафындан Луганск ве Донецк велетлерінің танылмасы Украина милли телюкеслік ве Мудафа шурасының отырушында музакире етілді. Бұнен бәрібер Зеленский Америка, Бүйік Британия, Алмания, Франкистанның лидерлері ве Европа бірлігінің президентінен телефон вастасынен қонышты. Украина yol başçısı kaydetkеніне көре, Русия бөлі әрекетлерінен аңлашмаларға әмиет бермегенні көстереве Украинаның топрақ бүтінлігіні боза. Визнання незалежності окупованих районів Донецької та Луганської областей може означати односторонній вихід Росії з Мінських домовленостей. Сьогоднішнім та завтрашніми можливими рішеннями Росія легалізує свої війська, які фактично перебували в окупованих районах Донбасу з 2014 року. Країна, яка 8 років підтримує війну, не може підтримувати мир, як вона це заявляє. Зеленский айтқанына көре, Русия тежауызы артқанындан себеп Украина Будапешт меморандумыны имзалаған девлетлер топлашуы. Бірлешкен Миллетлер Телюкеслік шурасынан әжелі отырышы. ОБСЕ-нің махсус отырышы ве Норманд форматында саммит кечірілмесі тешебусынен шықты. Від наших партнерів ми очікуємо чітких і дієвих кроків підтримки. Дуже важливо побачити зараз, хто наш справжній друг і партнер, а хто продовжить лякати
Російську Федерацію словами. Ми віддані політико-дипломатичному врегулюванню і не піддаємось на будь-які провокації. Зеленский салык Эстония президентінен ортақ матбуат конференция кечірген вақыт Украина Русиянен дипломатик мунасебетлер кесе білгенін білдірді. Более Риджанин Украина президентіне Украина тыш ішлері назирлігі мұражат еткен. Після нашої прес-конференції зараз буду дивитися і пропрацьовувати це питання. І не тільки це питання, а наші дієві кроки щодо ескалації з боку Російської Федерації. Ми вважаємо, що це був крок ескалаційний з боку Росії. Ми розуміємо, що це юридична агресія, яка дає достатньо міцний фундамент щодо ймовірної ескалації з боку Росії. Тыш ішлері назирі. Дүнияны Русияге қаршы санкцияларына мүмкін олғаны қадар тез көрсетмеге чағырды. Оны Дмитро Кулеба, Америка Девлет Катибі, Канада тыш ішлері назирі, Бүйік Британия бе Авропа бірлігі тыш сиясетінің ел басшысымен телефон вастасымен музакире етті. Час настав. Україна скликає всі можливі міжнародні формати, міжнародні засідання. Наполягаємо на проведення самітів. Наполягаємо на застосуванні всіх міжнародних механізмів, доступних для стримування Росії. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається і як Росія нас провокує. І ми зараз маємо проявити мудрість, витримку для того, щоб запобігти розгортанню збройного протистояння. Русияге халқара SWIFT төлев системасы сондырылмелі. Шымали ақым экі газ борусы ішке түшірілмесі тоқтатылмалы. Более чағырауларны Украина юқара шурасы қабыл етті. Парламентның бейанатына көре Русия өз незаретінде олған сөзді жүмхуриетлеріні танып, Минск анлашмаларының ішіні тоқтатты. Весиқада Русия тарафындан ишғал етілген Донецк ве Луганск вилаетлерінің қысымлары ве Қырым ярымадасы Украинаның айрылмас парчасы олғаны қайдетілі. Депутатлар Русия өз әрекетлерінен Украина девлетчілігіні yok etmеге істегенні білдіре. Юқары шура четел парламентлері ве үкіметлеріні Украинаның мудафасы құветлештірілмесіне қол тұтмаға ве Русияге сила ішлеп шығарылмасы ве энергетика секторы қолланған яңа технологияларының ихрач етілмесіні ясақламаға чағырдылар. У мұражатқа 336 халық депутаты рей берді. Рей бергенлер арасында оппозиционная партия «За життя» фырқасының 3 депутаты да бар еді. Бүйік Британия санкциялар көрсетілежек рус банклары ве олигархларының жедвелін айдынлатты. Британия баш назирі Борис Джонсон қайдеткеніне көре Путинге яқын олған олигархлар Геннадий Тимченко ве аға қардаш Ротенберглерінің Британияда олған активлері бұзлатыла. Оларының анда тахменен $100 миллиард пара ве мүлкі бар. Күнен бәрібер оларға Британия зияреті ясақлана. Санкциялар 5 рус банкына қаршы да көрсетіле. Бұл Черноморский банк развития и реконструкции, Банк Россия, Индустриальный, Ощадный, Промсвязьбанк ве ишғал етілген Қырымда чалышқан Генбанктыр. Джонсонның сөздеріне көре бұл санкцияларының ilk басамағы. Путин илерге кетсе, санкциялар құветлештірілежектір. О Зеленскийге Украинаның топрақ бүтінлігі тікленмесінің дестеклемеге девам етежегіні білдіріп, Британия Путинның невбетеки планларына азыр олмалы деді. Він вважає, що Україна не має реального права на існування як суверенна, незалежна країна. Але це йде у розріз з усім, за що ми боролися наприкінці холодної війни. Це йде в розріз зі сподіваннями українського народу. Найскладніше зараз для Владимира Путіна у проведенні цієї війни. Він зіткнеться із чимось, що, я думаю, йому буде дуже важко перемогти. І це українське почуття національної гордості та їхня рішучість захищати свою країну. Америка Бірлескен Девлетлерінің президенті Джо Байден Америка ватандашларына ишғал етілген территориялар или ишбірлік етмесіні ясақлайжақ ферманны имзалайжақ. Бірлескен миллетлерде АБД елшісі қайдеткеніне көре Москва Минск анлашмаларыны бозып, Путин сөзде жүмхуриетлер танылмасында тоқтамай жағыны білдірді. Бұл халқара құқығының бозуы. Авропа бірлігі есе тезден санкциялар көрсетежек деп білдірді Авропа бірлігінің лидерлері. Полония ве Балтық девлетлері жидді санкциялар қолланмаға чағырды.
барды. Алмания канцлері Олаф Шольц Шимали АКМК газ борусы ишке түшірілмесінің сертификациясы тоқтатылғанын білдірді. Бұл ақта о иқтисадият назирлігіне авали еткен. Эки Украина аскері иляк олды да 18 арби яраланған. Рус ишгалжілерінің атышлары нәтижесінде 95-ші десант ұжым бригадасының уйкен лейтенанты Игорь Демитчук ве штаб сержант Александр Стельмах иляк олған. Туневан душман Украина арбилері позицияларына 84 кере ұжым еткен. 82 ве 100 грамм калибрлы майынлар, 100 грамм 2 ве 152 калибрлы артиллерия системалары ве танқа қаршы топларына құлланған. Адетінже рус арбилері один санлар яшаған маллерді булынып атеш ача. Агресор продовжує розміщувати свої артилерійські системи в межах населених пунктів та провокувати українських захисників на вогонь у відповідь. Наголошую, Збройні сили України не відкривають вогонь по об'єктах цивільної інфраструктури та мирних мешканцях. Об'єднані сили контролюють ситуацію та адекватно реагують на потенційні загрози з боку ворога. Рус ишгалжілері мескен мааллерінде ұжым ете. Туневан душман атышлары нәтижесінде Новолуганская қасабасынан сакені вефат еткен. Украина майжилері руслар тарафындан ағыр майынлар ве артиллерия системалары қолланылмасыны қайдеті. Це вже відбувається 6-й день з певною періодичністю. Саме цивільні будинки були обстріляні за цей період. А на позиціях постійно йдуть обстріли. По всій смузі нашої відповідальності, не тільки нашої, інших підрозділів. Вони ведуть вогонь так само зі своїх житлових кварталів. Тобто населений пункт, в якому проживають цивільні люди, вони розміщують там вогневі позиції безпосередньо біля будинків. Так, щоб ми, певно, не могли дати вогонь у відповідь, розуміючи, що там знаходяться цивільні люди. Душман Луганск вилейтіндегі Счастье шерінде ерлешкен электростанцияны ұжым еткені үшін 4 қасабаның сакенлері электрикасыз қалды. Бұнен берабер электростанцияның яқыт яғлайжы мальземелерінің анбары алевленді. Обстріли в Щасті відбулись, мабуть, з 6 ранку. І, як чуєте, зараз якби лунають вибухи. Було пошкоджено лінію електропередач, лінію теплопостачання, тобто в місті немає ні світла, зараз немає ні води, ні тепла. Слава Богу, без жертв. Є поодиночні пошкодження вікон, пошкоджено, знову ж таки, КПВВ «Щастя». Врубовка қасабасына ұжым себебінден электрик нақыт қатлары, газ борусы ве мескеневлер зарар көрген. Душман Украина арбилері позицияларында ұжым етмеге девам ете. Прилетіло, да. Розривів 5 було там по нашій позиції. А так настрій добрий, все гарно, все. Ми держимося молодцем, всіх друг друга підтримуємо. Моральний психологічний стан добрий у нас. Рус силялы қобетлерінің ресми стилясының бірінші күнінде Мариуполь шері йөнелешінде 122 калибрлы артиллерия системалары ве ағыр майынларынан атеш açılған. Менде тексен барсын, миллетім, халқыра ана тілі күні қырым-татар тілінде бөле серілевалы онлайн имля yazıldı. Метінні шайреве yazıcı, Сиере Көкче, Ахмеджетте бұлынып оқыды. Нефес жемаат тешкіляты Facebook сайфесінде имля метіннің оқылмасыны яйынлады. Тедбір башламаздан evvel iştirakçiler dua оқыды. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi âleyhim. Amin. Бұл имля ярым ел девамында апсханеде тұтылған Асан ве Азиз Ахтемовлар, Нариман Джелял ве башқа сияси мабуслерге бағышланды. Бұл сенет тедбірде оларының умыр арқадашлары иштирак ете. Nice ağır kara günler kelip geçti halkımızın başından. Tilimizni yok etmeye tırışkanlar, milletimizin en acayip insanlarını apshanelerge kapatkanlar, kurşunga uğratkanlar, halkımızını vatan toprağından sürgün etkenler kaydalar şimdi. Toprak oldu, kul oldu, ayağımızın tübündeki toz oldular. Halkımız yaşay. Яш миллет ве тілбілуінің севиесіне бақмадан дүнияның фарқлы көшілерінде яшаған әр инсан имля язылмасына қошыла білді. Киевде имля язмақ үшін меджлис азалары, журналистлер ве фааллер перабер топлашты.
Қырым евінде де қырым татар тіліні білген бір чоқ інсан имля язмаға келді. Тут зібралися не тільки кримські татари, тут були разом і українці, тих, хто вивчає в стінах Кримського дому кримськотатарську мову. А тут більше половини студентів навчаються саме українці кримськотатарською мовою. Тому для нас всіх це було дуже цікаво, і текст, він сам був дуже такий сильний, зворушливий і мотивуючий. Тому з радістю, з сумом, з болю, з думками про Крим, про рідних людей писали. Я услышала об этом мероприятии, можно так сказать, и в связи с той обстановкой, которая, в принципе, складывается уже немало лет, и та обстановка, которая сейчас в Украине, все-таки она заставляет объединяться крымских татар больше и украинцев. Все-таки нужно друг за друга держаться. Анна қырым татар тіліні 4 ай девамында украине. О қырым татар тілінде doğru yazıp ola ve çok söz bile. Bunun için imlаны muvaffaqiyetмен yazdı. Anna айтқанына көре şiirler ezberlenmesi ve edebi eserlerinin okulması қырым татар тілini öğrenmege pek yardım etti. Я вивчаю вірші, так я коригую свою вимову. І правопис, до речі, теж, він дуже допомагає. Мені дуже подобається саме віршами вчити, оскільки так можна вловити мелодію звучання кримськотатарської мови. Це дуже допомагає, і так ви можете легше і швидше опанувати певні ази. Але я читала переклад кримськотатарською лісової пісні Лесі Українки. Полина Нестерова Бахчисарайда doğdu. Şimdi театр ve кино режиссері Зенатын Огрени. Қыз қырым татар тілінде саналаштырылған спектакльлерін аңламаға ve тіл ташыйчыларымен сербез конuşmaға істей. Мені хочеться краще розуміти цю мову, адже я працюю з кримськими татарами, у мене є друзі кримські татари, а ми все ж таки різні. І я хочу розуміти їх краще, щоб ближче їх сприймати, щоб розуміти. Имляны hem Кирилл, hem de Latin urfatı kullanılmasının yazmak mümkün edi. Онлайн имля окулы bitirilgen son bir saat içinde iştirakçiler қолмен yazılgan metinlerinin fotoresimleri yadaskan kopyalarını Nefes Teşkilatı'nın elektron kutusuna yollamak gerek edi. Öz adı, adresi, telefon numarası ve Facebook ya da Instagram sayfasına bağlantını kaydetmege şart edi. Imlаны hatasız yazganlar mükafatlarının takdirlenecektir. Neticeler martının 21'inde Nefes Teşkilatı'nın Facebook ve Instagram sayfalarında derç edilecektir. Inna Polikova, İslam Pinka, Zaman, ATR.